бір кемпірі, керейдің бір осы ерлі-зайыпты ғой, күйеуі қайтыс болған. Содан кейін сол соғыстар жоңғарлармен, қалмақтармен соғысып қайтыс болған соғыста. Содан кейін алып та, соны енді өзінің ағайындары, туысқандары жинап та, соны киге алып кетті. Алды, алғи, жас балдар қалған, әйелдер қалған. Алты айдан кейін келеді алты ай соғысып. Енді ол кезде ол қазір біз заман емес қой, қанша алты ай соғысып келеді, алты ай соғысып ауылға келсе, жеңгелер кеп қалады дейді. Айқай басталады сосын. Содан аз енді ұрыс басталады, қандай ол, кім келді ауылға деп. Алты айдан бері ауылға бір еркек қонаққа келмепті да мына қол. Ешқандай еркек қонақ келмепті. Немен еркек қонақ келмесе қай жақтан пайда болды? Сосын шыныңды айт деп қысады ғой. Мойды, пәлі өзің келетін уақыты ма? Сен аңдыңдар сол түндікті ашып кіреді деген бұл, аспаннан түседі деген. Мен сонан пайда болып бала дедім. Сонан аңдып жатады ғой. Аңдып жатса бір күні сол келетін күні түндік көзі өзі ашылып, бір жаңағы төбеден әппақ шал түсіп келе жатыр дейді. Сосын сонан пайда болған балдар бар. Ұрпақ қой, ұрым. Енді мына адайлардың пайда болуы да Баршагүл анамыз бір күні қыз кезінде ненің астында жатқан, талдың астында жатқан, соны түс көрген. Түс көргенде сондай бір қатынас соны көрген ғой. Сөйтіп боянып кетсе өзіне секемденген бір түрлі сондай жағдайменен. Сөйтіп екі қабатқа қапты. Қазір ол заманда ол деген үлкен бір қылмыс қой тұрған. Сөйтіп жүріп, соны жасырып, әйтеуір тығылып жүріп, туып, туғаннан кейін соны енді онда бір сондай немен жетеледі ма, бір ағаштың астына баланы тастап кетеді. Содан кейін Нәдір қожаны Қадыр қожа жайлау іздеп шығады ғой малға. Ағайын екеуі. Сөйтіп жайлауға іздеп келіп жатса, баланың жылаған дауысын естиді. Ой, мынау қандай бала деп келсе, бала жатыр дейді ораулы. Сол кезде барып сосын жаңағы үлкен ағасы айтады, Қадыр, ой, мынау біздің рудың кішібіреуі ғой дейді. Інісі аттан түседі, асы таныдың ғой деп ана алып береді, сіздің балаңыз болсын деп. Ағайын деп қойған, сөйтеді да келіп оны кейіннен молдан шақырып, бұның аты адай болсын дейді. Енді сонда енді адайдың тарихынан алсаң, адай атамыздың тарихында сол 40 шырақты анадан туған дейді. Сонда Баршагүлдің тазалығы сондай болған, 40 шырақ деген 40 үйі таза, сол бүкіл қасиеттің бәрі мына адайлардың қазіргі осындай үлкен бір кезінде әулиелер көп шығуының өзі, батырлардың көп шығуы осы, сол себеп. Оның бәрі енді қазір ертегі сияқты ғой бізге, мүмкін емес. Мұндай ғылым заманында ол мүмкін емес. Бірақ енді Құдай осын дәлелдеуге қазір келді. Сондықтан оны жаңағы үмітсіз сайтан дейді, мына Құдайдың беретінінен, Құдайдың хикметінен ешқашан да күдер үзуге болмайды. Алла берейін десе, кімге береді, кімді қандай қылады, кімді күйеулі қылады, кімді балалы қылады, ол Құдайдың өзінің қолында. Ол хикмет қой. Енді жан туралы тағы қыларын болсам, қай жер ауырса, жан сөз жерде. Бірақ енді қазір қарасаң көрісін еш жер ауырмайды адамдардың бәрі. Қарасаң жарама жүре береді, хайуан сияқты да суыққа тоңбай айтады, мен ауырмаймын дейді. Ауырмаймын, өйткені оның жаны төмендеп кеткен. Ол жан жоқ деп айтуға болмайды. Бірақ кешегі ана қарекетті айтып жатқандай, хайуани жан деген соған ана денесінің бәрі анам хайуанға айналып кеткен кезде еш жерін ауырмайды. Ана алқаштарын көрсең, оған жатады ғой дағанда, суықта да тоңбайды демейді. Осының бәрі ана еттің бәрі хайуаннан алып кеткенде, малда ауырсуының сезім жоқ. Сондықтан оны алып тастағанда, сен бауызда барады, бәрі болады, оған бәрі де малда ондай ауырсуың жоқ. Тек қана өлуден ғана түсінеді. Ешкі де жан көп, ол ешкі бірден түсінеді де, шошқада да жан көп. Ол бірден шыңғыра бастайды, сол мана жүрегіне тығып өлтіреді ғой, олар сезіп қояды да бірден. Олардың жаны адамға жақында, маймыл да, ешкі де қарап отырсаң, ол ана жаны аналардан биік тұр, сонан кейін олар жаңағы сезімталдығы бар. Ешкі де жанайы кішкентай тиіп кетсең ол соған бақырып, бажылдап болады мен. Міне бұның бәрі енді қазір осы қамшыдан дегенде ақ қуат, яғни жандық қуат. Кеше оған майран бірінші бастаған кезде ой шықты, бұл бір жерге тие береді, бұдан қалай құтыламыз деген 14 күн деген деп. Ол 14 күнде сонда 2 күнде осындай ана қамшының түрде бұл перевет сондай бір жағдайды алмадыр да, а ертең уақыт келеді сен 14 күнді 14 күнге аласың. Бірақ ол үшін оныңды әр қамшыңды өзің бір бағып, соған келеді да. Сөйтеді неме, сол қамшымен ақ қуат кірген жерін бәрі ауырады, жан енеді. Міне, ауырған жерде жан бар. Сол жан енеді бүкіл денеңе. Қазір біздің денеміздің бәрі өткен хайуанданып кеткеніміз ғой. Қамшы деген кезде ғана ауырады, басқа уақытта ауырмайды. Соны ақ қуат келген кезде біз жандана бастайды. Бүкіл клетканы керек емес сол кезде, керек емес нәрсе сасық иістердің бәрі шыға бастайды. Өзін өзі тесіліп,
біреу жара болып шығады. Міне жан деген сол. Сондықтан біз енді кейін сен тырнағыңа дейін терлеп, мәсінің ішінде тырнағың жән, бүйтіп ойласаң, тырнағың қандай десең, сенің тырнағыңнан қабар беріп тұрады. Міне денең бәрі жанданып келген. Сен барлық денеңнен қабар. Сөзі не еді? Осы жан, бүкіл қабар, денең бәрі жанданғаннан кейін, сенің мына тырнағың аяқ ұшына дейін жан барғаннан кейін, енді осын, енді сенің аяғың, денең әлсіз болса, сондықтан мәсін тастамау деген сол да міне. Өткен ана жанды өлтіресің. Киім деген сол жанды сақтау үшін керек міне. Егер де сен қазір енді білегіңде жан пайда болатын болса, мен кезінде осы жүргенде білегімді автобусқа мінесің, әйел болай жүресің, көтеріп қалсаң киіммен салып ұмытып кетеміз ғой еркін, ұмытшап біз. Ана асылып қалады да, жауап дейді, дереу жауап алайын. Сонда мен қыз сияқты болайын, бейіп, соғысын іздеп жатқан төбең жақтан деймін. Қазір қарасаң, қарап бүйтіп ол жан жоқ. Өйткені ұят деген сол да анау қытық ұят деген. Ол ана жанмен байланысты. Жаның саған ана қытықтап тұратын ана жерің жап деп. Қазір етегің қалай болса болса ашып отыра береді да, оның бәрі ол тұрған етектің бәрі тұрған ақыл ғой әйелде. Жермен жалғанып тұрған ақылды қуат қой сана. А соны айтып тұрады жаның. Жан жүрекке айтып тұрады. Сондай жағдайда бүкіл сенің тәніңнен хабар болып тұрғанса, енді сенің мысалы қандай бір жерінде ағзаңда кішкентай аурудың несі пайда болды ма, соны жан дереу мына миға хабар береді. Ми алады да жүрекке хабар береді. Жүрек алады да соны дәл сол жерге алады да ана қаннан өзінің дәрісін жібере алады. Адам өзін емдеу, жан арқылы емдеу деген осы міне. Қазір сендер осы кезде сендерді осы Құдай сендерге ақ қуат беріп, сендер жан арқылы емдеп жатсыңдар. Бұны мен емдеп жатқан жоқ, мен тек арада себепшімін. Сол өздерің кіре алмай тұрған сол жан қуатын Алла тағала тұр, Алла тағала сұрады, Алла тағаладан беріліп жатыр сол қуат, әруақтар сұрап алды, соны кіргізу үшін екіртіде себепшіміз. Ол себепші болу үшін екіртідеға енді әрине ол тазалық керек, әрине оның өрісі керек, ол оңай емес. Егер тікелей ол сендерге енетін болса, сол заматында сендер жүректеріңді ұстап, әртүрлі нәрсеге түсіп қалуың мүмкін. Алла қуат ала алмайсың. Сондықтан қазір енді оны қазір осыны денедегі отырған дами береді, денеде тұрған микробтарды, денеде тұрған осығанап тұрған жегілер, құрттар ғой осында. Мына кеше айтып жатыр, мына арақты дейді қалай жасайды білесіңдер ме дейді, винон дейді. Сөйтсе дейді, анау не дрожь деген бар ғой енді ашты. Сол дейді, оның бәрі жәндіктер дейді. Сіздер бұны ол жәндік дейді. Соны ана неге жүзімге салған кезде дейді, алар дейді, анау өзі алатта соны жейді дейді ананың ішіндегі. Сөйтеді де олар спиртті сиеді дейді, оның сілігі дейді. Спирт деген сол ана сол жәндіктердің сілігі дейді. Соны біраз көбейтіп кеткен кезде сосын сөйтеді де дейді, оны алатта құйып береді, сендер сол жаңағы жәндіктердің сілігін ішесіңдер дейді. Айналып келген айтады халық, сарысу дейді, сілік дейді, қазақта бар ғой сонда. Енді шампанды қалай жасайтынын білесіңдер ма дейді. Оған да дейді сондай санын салады дейді, қараңғы жерге қояды дейді, анау дейді сол шампанды 5-6 ай, ана бір жыл, ана ішіндегінің бәрі жейді дейді, осындай өзі шығарады дейді. Сөйтіп отырған кезде дейді, енді соны ашатын уақыт келді дейді, анау сол қанбан ашатты ішіне дейін жәм шығарып нелердің бәрін қойып қояды дейді, ана жарып түсіріп қояды дейді. Сол кезде де ол қараңғы жатқан дейді, ана жарықтан қорқады дейді. Қорыққаннан кейін дейді, ана қорыққаннан осырады дейді, олар газ шығарады дейді. Сосын сөйтеді де айналады да, сөйтеді де сендер сол ана соны дейді, рахаттанып ішесіңдер дейді. Ол шайтан соның ана жәндіктердің осырығы дейді, сен газ деген дейді. Анау сендерге дейді, оның бәрі ғылымды дәлелдеп отыр ғой. Міне осы сияқты ғой барлық нәрсе. Енді сол жанның өзі де мына ең төменгі жан шайтан. Ал шайтансың деген қорқып кетеді ғой, сол шайтан. Жан жетілмей қалған жан шайтан болып аталады ол. Енді сенің жаның жетілмейтін болса, жалаңыш жүретін болсаң, қалай ұсылайтын болсаң, сен өлгеннен кейін сенің жаның қайда барады? Шайтан болады ғой. Кеңістікте шайтан болады. Сол шайтан болып сен ұрпағыңа кіресің, сол сен шайтан болып басқа біреуге енесің. Сен шайтан болып, шайтан деген өзіміз мінекей. Ал шайтаннан болған жын деп мына еркектерді айтады, етек басы. Біздер осы еркекті өзімізді мына жындық қуатымыз қалып меңгермейтін болсақ, шайтаннан болған жынға айналамыз. Қазір енді осында қамшы жатыр, қамшылаған сайын бейжан қиналады да осы, қолының бәрі неғып кеткен ғой терісі, оған қаншама дәрішкен, қазір соны неге ол жан кетіп қалғанда ол. Ол жанды не? Жанды өзі өндірмеген, я сатып жіберген, арам жеді бердіні, енді жан енген сайын ол ауырады ана жердің бәрі. Ал өзін өзі қазір қарасаң жазылып жатыр. Құдай емдеп жатыр міне. Жанды біз өзіміз сосын көбейтеміз мінекей. Ол мына әйелдер мынандай көрсетті. Бір
анарды алып та соның тұқымын алып, сосын мына лимонның тұқымын алып, екеуін алып та, екеуін тұқымын алып та, сосын анау қазіргі не бар ғой, дәрумендер ғой, витамин дейді ғой, соның қабын алып, соның ішіне салып, алып та етті. Сөйтіп біраз оны өсті, ағаш болды, сол қайтадан шыққан сары лимон болып шықты, ішін ашып қалса, іші қып-қызыл. Ішінде анар тұр. Қараңыз, бұл неге? Осы кәлімінікі мына жан ұрықпенен, мына жанның қосылуы осы мінекей, ұрықпенен. Ана лимон қатты, еркектің ұрығы, ана әйелдің жұмыртқасы мінекей. Енді екеуіне не көру керек? Олар белгілі бір, мына Алла тағала бар нәрсені бауырасы дейді. Алладан неге керек те бауырап тұру керек қуат. Анау дәруменің қабында сондай қуат бар да, ол өсімдіктер үшін. Соның ішіне салып еді, соның ішіне салып ол қаптың ішінде тұрған кезде, сонда анау Шәкәрім атамызға айтқан атаның шауқатын көп қоймаң деген өлеңнің соның бүкіл жаңағы тәпсірі содан шықты да. Ол ана киімді әкеден алды, ішіндегі нені шешеден алды. Ұлдың жақсы болуы, нағаштан деген сөз, біз ішкі дүниеміз қанша болған бет шешенің анадан алады діліміз бәріміз. Сыртқы дүниеміз біздің әртүрлі болған, біз неміске де кәріске де бәрін ұқсай беруіміз мүмкін сыртымыздан. Сыртқы дүниеміз, біз сыртқы жұмыртқаның қабы әкеден дегенді қап, ұрық қап болады дейді. А соны көрсетіп қойған. Яғни енді ол сырттағы тұрған қап деген не сол? Ол неке? Неке деген сөз бізге Алла тағала өзінің қорғанын біледі. Яғни біз егер сол Алла тағаның қорғанын алмайтын болса, некесіз қатынас болатын болса, анау кәрі керісінше анау іші мына лимон болып, ащы болып, сыртта қызыл болып тұруы мүмкін. Шайтан деген сол да мінекей. Сыртта қызыл, іші ащы болуы мүмкін. Удай. Соны Абай атамыз айтқан, іштегі майда қары бар, бәшешек қары өнеме деген. Осының бәрі, ол неге? Сол осының бәрі. Біздің мына сыртқы арсауытын, шәкәрім атын, атадан қалған ақсауыт араммен әбден болған деген, бізде осы қазіргі сауытты жоғалтып қалып, балдарды киімсіз өмірге әкеп жатырмыз. Осыдан барып, қазір өзінің балдарымыздың бәрі киімсіз, аурушаң, бұна тектігін жоғалып жатқан бәрі айналып келгенде, Алла сендерді баураушы деген, сол баураушы қуатты меңгере алмағандықтың несі. Соны жанымызды көбейте алмағанның дәрежесі. Бұны енді қазір қазақ бізде ғана бар, әлемде осы білімдер жоқ, айналып келгенде. Әлемде қазір сендердің осындай меңгеріп жатқан нәрселерің жоқ. Бүкіл әлем түбі қазақтың өзінде мына өзіне манамат дейді, бір-бірімізге қазір қуат беріп, қазір аурудан осындай айығып жатқан, сауығып жатқан қазақтың өзінде жоқ міне. Бұны білгеннен де оған келе алмайды көбісі. Отырған ау керем, кәрімет психологпын, кәрімет, осылар соны білгеннен де олар осыны орындай алмайды. Себебі оларға Алла тағала не істеп қойған? Шек қойып қойғанда айтқан, сендердің жүректеріңді мөр салып қоямын дегенде. Алланың жүрегіне, яғни көзің бар көре алмайсың, құлағың бар естіме алмайсың, жүрегің бар түсіне алмайсың. Қазір біздің елбасымыздың өзінде де мөр тұр да, ол қанша ол керемет осы ақылды осы дүниені басқарып отқанмен де, сол ата баба дәстүрі қазақ халқы қостан дегенде ол ешқашан түсіне алмайды да. Өйткені халық сондай, Алла тағала сол сынақ болған. Анау отырған ғұлама ғалымдардың бәрі отырған бәрі қанша осы қазаққа мен жанасың дегенде, бірақ сәл нәрсені ұнатты, сол нәсіл деген ұрық деген біз әлеммен жалғану керек болса, жанымыздың осы тәніміз ұрық деген, оны түсінбейді да? Түсінбейді. Қазір енді анау тарихатшы соғым деп отырғандар, құрбан әліден бастап, жанның не екенін білмейді. Айтып көріңдерші, сұрап көріңдерші. Олардың барлық несі бір сұрақ қоясаң айтады, пәлен ғасырда мынандай деген әулие болыпты дейді да, соны жазады да соған мәз болады. Көрдің бе менің білімімді? Олардың ғана амалы жоқ та, иман жоқ. Иман жоқ болғаннан кейін ол түсінбейді. Енді сондықтан бұны енді, бұны мен қазір аяқталмай, терең меңгеруге сүгір, бұның бәрі жазылып жатыр, ертең жаза береміз, сандық білімге кіре береміз.